1417 жылы Нью-Йоркте біріккен сатанистер ұйымы Хаус атты шайтанды адамдарды құрбандыққа шалу үшін шақырады. Осы күннен бастап шайтан сатанистерге өлген адамдарды алып келіп, оларға құрбандыққа шалу үшін береді. Бірақ ол Нью-Йорктен, яғни қаладан сыртқа шыға алмайтын болғандықтан, тек сол қаланың адамдарын ғана өлтіреді. Ал 200 жыл өткеннен кейін Нью-Йоркте бірде-бір тірі жан қалған жоқ. Сондықтан адамдар оны өлім қаласы деп атайтын болып кетті. Камера қосылды. Енді бұлдыр қот. Стив тұр, камераны дұрыстап алайын. Иә, міне камера дұрысталды, кеттік. Мә, Стив, мына жақта жаман түн болып көсті ғой, Әрине, братишка, енді түн болады ғой. Қазір енді біз жататын жерде болсақ болды. Түн деген проблема емес бізге. Түн проблема емес. Бұл қаланың өлім қаласы деп аталатынын ұмытпай, Стив. Жарайды, жылана бермеші енді. Мен жыланып жатқан жоқпын, бұл просто факт. Жарайды, Стич, оны қойшы сен. Мына қаланың әдемілігін қараш. Иә, кіреберіс жер болса да, бұл жер әдемі салыныпты. Егер де сен бұндай аңыздардың бәріне сене беретін болсаң, бұндай әдемі жерлерді көре алмайсың. Сондықтан әрбір ертегіге сене берудің қажеті жоқ. Не болды? Ема. Стив, сен бұны көріп тұрсың ба сен де? Тағы не болды? Короче, мына жерде жаңа ғана бір қара адам пайда болды, и оның түрі өте жаман, и көздері аппақ. Егер сен бұны істеп жатқан болсаң, Қайдағы мен істеп жатқан, не айтып отырсың вообще? Мен сен не істегеніңді түсінген жоқпын. Что-то сен ұйқың келейін деп отқан сияқты ғой, жүр, ұйықташы сен. Жарайды, мүмкін солай шығар, көзіме елестеді деп ойлайық. Иә, жарайды, кеттік. Анау жолдың ар жағында тұрған заправкаларды тексеріп көрейікші. Жүре бер, Стич, мен сенің артыңнан жүремін. Стив, сен заправканы тексере бер, мен қазір дәретханаға барып келемін. Не сонша дәретханаға баратындай қатты қорықтың ба не жаңа? Жоқ, просто өзім барғым келіп тұр. Иә, сеніп қалдым. Жарайды, мойындаймын, мен қатты қорықтым. Бірақ сен көргенде менен де қатты қорқатын едің. Ал мен мына жерге бара салсам болатын шығар, бұл жерден дәретхананы табу қиын. Тағы сол дауыс. Стив, қайда жоғалып кеттің, ё-моё. Анау тағы жүр ғой мына жақта. Стив, деймін, ё-моё, неғып естімейсің? Аяқтағы жаңа қара адам тағы да жүр, аяқта жүрші, сенбесең менің артынан жүріп көрші. Стич, сен точно ұйқың келген сияқты. Жүр, көрейік. Жарайды, жүр. Айналардың алдын қарап жүрші, Стив. Мына жерде. Тағы да жүр. Стив, келші, Стив. Мына жерде тағы жүр. Стив, қайда жоқ болып кеттің сен? Келші, деймін. Ол жақтарды қарап жүрсің. Өзің емес па айналардың алдын қарап жүр деген? Жарайды. Мына жерде жаңа ғана бір, жаңа саған айтқан қара адам жүрді. Ұйқым келген жоқ, мен точно оны көріп тұрдым, Стив. В общем, оны білмеймін кім екенін, мүмкін наркоман шығар, мүмкін елес шығар, білмеймін кім екенін, бірақ бізге қонып төніп тұрған сияқты, Стив. Абайлап жүрейік. Жарайды, Стив, кеттік, ұйықтайтын жерлерді болайық. Мына жерде ұйықтауға болатын сияқты. Осы жерді тексеріп көрейікші, ішінде не бар екен. Иә, болатын сияқты. Сыртынан қарағанда нормальный үй. Иә, қазір мен сенің артыңнан кірем. Мынау есік тым тар сияқты емес па саған, Стив? Есік тар емес, просто сен семізсің ғой, Стич. Сонда сен менің көңіліме тиіп кетеді деп ойламайсың ба? Жарайды, қойшы, мен қыз емес екенмін ғой. Бірақ мына жер басқа үйлерге қарағанда таза сияқты екен. Иә, таза. Мүмкін бұл жерлерді біреу тазалап тұрған шығар. Қайдағы таза, мыналардың барлығын қарасы бұзылып жатқанын, Стич. Сен приколдарың бітпейді екен, мен ұйқым келді, сен жата берші. Жарайды, мен астына түсіп жатам. Ё-моё, қатты ұйықтап қаппын ғой. Бұл қай жер? Стив, сен мен тағы да қамап қойын деп шештің ба? Бірақ мынау адамның қасына. Стив, сен мен тағы қамап қойын деп шештің. Мынау манекеннің басы да маған қорқынышты емес. Ашқаның дұрыс деп ойлаймын, Стив. Адамның баласы. Ақымақ, сен менің тұтқынымдасың.